Короче, тыңдар. Ассалаумағалейкум, достар. Сендермен бірге бүгін мен Қуаныш, және мен қасымда Әділет пен Нұртас. Ассалаумағалейкум, достар. Короче, достар, біз Skyblock-тың төртінші немесе бесінші бөлімін түсіретін боламыз. Короче, достар, ал біз бастаймыз. Короче, достар, біз осы серияда үй салып көруге тырысатын боламыз да, жеге. Давайте, тез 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 істейік онда. Осы серияда істеу керек қой бізге. Нұртас қою болды. Алмаймын. Далаға шықсам. Ай, Нұртас, ема, аузың жауып отыр, жауып. Ну, неғып күйіп кете береді? Разрушенный порталдан бар ғой. Барып ана ағашын сындырып кетейін ба? Қай ағаш? Ай, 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 ай. Таяқ жеттік қой. Таяқ жеттік қой. Короче, достар, осы видеода біз бүйтіп жерді дәуітіп, соған кім үй салады, әлі үй саламын дейді ғой. Бір коробка болсын салып қою керек бізге. Айтсам ғой өзім. Мен үй сала берейін. Сендер салып-салып шаршағансыңдар деп. Ой, Нұртас. Мен никак өтіп. Мына жидектерді алып тастайын. Жидектерді алып тастайтын мына жерде. Мына біреу жидек тұра берсін, нормально жидек тұр. Короче, достар, біз осы серияда. Мен мына лампаларды да жинап жатырмын. Сен ала берсең. Керек емес шығар. Ақтап жүр. Ойбай. Короче, достар, видеоларым болса лайктан басып кетіңдер. Енді ана біреу лаваның тасы бар. Қандай лава? Тас қоямын. Лаваның тасы? Ей, Нұртас, құтырмашы. Ана не? Нұртас, өзіңмен өзің құтырмашы. Ана көп бөбек шеріс бар, соған барып көрейік не болады. Қандай шеріс? Тоқташы. Е, бір ақ аралға барайықшы. Ана көп бөбек шеріске барамыз. Қайсы? Ана портал жақта тұр. Ана жақта ма? Ух. Ей, Нұртас, қайта шалкерді ашшы. Прикинь, ол шалкерді ашса, прикинь, әдетінде жоқ болып кетеді. Сосын. Қайсысы сен Міне, артын қарасай, Гуга. Ойбай, мынау ма? Ей! Қара, Нұртас, сен Жоғалып қайдасың? кетіпті ғой. Мен көріп тұрсың ба, сен қайдасың? Әдет, Нұртас қайда? Ей, дос. Ей! Ей, жеге. Мен неғып шығарып жібердім әкестен? Мен шыққан жоқпын. Қазір көрейік. Күте тұрыңдар. Короче, достар, бізде техникалық ақаулар болып қалды. Мен шығарып жібердім, білмеймін неғып екенін. Сен молодец, сочине бер. Мен үй салғанға керек. Мен жерді өтемін, мен. Мыжымай. Өзің жинайсың. Мыжымай. Мыжымасаң мыжыма. Мен достар, мен қай аралға барам? Такс. Құтырын отырсың, Нұртас. Құтырып отырған жоқпын мен. Короче, Нұртас шығып кет. Нұртас шықты, короче. Достар, біз ана аралға барамыз. Міне, көріп тұрсыңдар, міне. Қазір мен барған соң, барайын деген кезде видеоны жалғастыратын боламын. Короче, достар, ана аралға жетпей қалдым, сол үшін мен бүйтіп өле саламын. Анда балықтар жүр, және де бір сандық бар. Қазір мен тас жинап қайтадан аралға барған кезде жалғастыратын боламын. Ой, сау болыңыз. Әлі оқымадым мен. Короче, достар, мен Әлі неге бар- оқымадым дейді. Ай, тұршы, тұршы. А, оқыдым ба? Оқыдым ғой деймін, білмеймін, ұмытып қалдым мен. 3 видео түсірдік қой уже. Оның үшінші. Короче, достар, мен ана аралға барамын. Кішкене жеткен кезде видеоны жалғастырамын. Короче, достар, мен міне келдім мына су аралға, мынау. А чё көрінбейтін блок? А чё көрінбейтін блок? А, бәсе, ана су қалай ішіп тұр деп қоямын мен. Ағаш керек. Ағаш. Короче, мында дельфин бар бізде. Дельфиндер қойма? Жоқ. Антықта заттар тұрашиш. Сен су жерге бардың ба? Жаңа су жерге кетіп қалған кезде ойдан қаласың ба? Порталдан арқылы бардың ба? Короче, біз су аралға бардық деп жазып қоятын боламын мен. Сосын келесі серияда бір ана бір ана бір дәу ағашқа барайықшы, немесе ана қысқа барамыз да. Что там не істейміз? Нұртас. Енді көзім. Ё-моё. Осы екеуі постоянно Майнкрафтта қырылып жүреді. Что там достар, паркурист дегенмін. Паркурист ғой так. Мені саған что там? Нұртас. Паркур, паркур, Е, маған паркур, ағаш паркур. жинаңдар, е. Мынау менің подписчигім. Бірақ подписчик десем. Бір подписчик емес енді. Давай, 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 Сен давай, давай. өлгенше өзім өлемін. Давай. Ей, скелет бірдеңке жоқ па? Сенсің ғой? Ой, әлек қой сен. Нұртас, Ой, сен де ана қайда? мен айтпаймын. Сандықтан алдың ғой, иә? Енді ше басқа. Еще басқа бір мынандай блоктар бар. Ана бұлар ненің блогы бар? Судың ше, судың. Мына неге тиіспеңдер? Ана не еді? Трезубецке. Короче, достар, енді біз не істейміз білмеймін, не істейтінін білмей жатырмын ғой. Екі аралға барып тастаймыз ба, давай? Алекс болып қалыппын ғой. Екі аралға барып тастайықшы. Екі аралға барып тастаймыз да? Барып тастайық. Давай барып тастайық. Қуат подписчиктер. Давай онда. Келіңдер. Ол үшін булыжник қазу керек. Ей, тоқта, мен зарядка матя, зарядка матя. 10, 9. 9 зарядка нормально. Е, сандыққа бір бәле қалдырып кетейік. Мына тастың жанып кететін жаман екен ше. Нұртас Емелей вообще персонаж. Е, Кука, ана дәу ағашқа барайықшы. Соған бару керек, әйтпесе ағаш жоқ, а? Иә, дәу ағашқа барайық. Е, чозы, сен қай блок қандай ағаштан үй салып жатсың? Қара. Қара ағашқа бару керек. Ей, жоқ. Сен менің салып жатқан үйімді қарасай. Ай, ай, ай. Е, мына блокты қайдың кімнің басшысы? Мына сол ғой, кім қойды мына блокты? Мен осы ағашпен салып жатырмын. А, мен онда мына аралға барайын. Мен кеттім. Нұртас, маған тас керек. Тас жинап берші. Е, мен осы ағашпен. Ай, Әлі төбесіне ана бір басқа ағашпен саласың ба? А? Не? Бір басқа ағашпен е, салсаңшы. мынау өспей қалды. Немене? Ағаш. Бізде скелеттің сүйегі жоқ, а? Не қылды? А, өсіретін ше ағаштар. Ана жақта панда бар. О, анау джунглидің ағашы. О, мен скелеттің сүйегін құрттым ғой. Ок, ок. Ал джунглидің ағашы ғой, басқа ағаш жоқ па? Басқа аралдар дегенде ше. Е, ана аю тұрған аралға барамыз ба, сандық бар сияқты. Иә, бүкіл аралда бар ғой сандық. Құлады. Короче, мен креатив етемін. Мына аралдарға подписчиктерге көрсетейік, қандай аралдар бар екен, давай. Мен өзім де етемін, бірақ мен подписчиктерге көрсетіп жіберейін, қандай арал, мен өзім көргім келіп барады. Мен де. Сен видеодан көресің, давай ма? Көріңіз. Короче, достар, мынандай арал бар. Мынандай Мұхамурдың аралы бар. И мына үйдің ар жағында тағы бір арал бар, мен білемін. Міне, мына арал бар. Дәс, басқа, басқа, басқа жоқ па не? Достар, ештеңе алмаймын, мен просто көрсетейін дегенмін ғой сіздерге. Мынандай аюлардың несі бар, мына қараңыз. Әдетте ағашым өсіп кетті. Мына аралға мен барғанмын, мен бұған кеттім. Е, ана жылқы бар аралға барайықшы. А? Жылқы бар аралға. Ой, білмеймін. Мына аралда бізде панда, екі сандық бар. Достар, сіздерге көрсетейін, сандықта бамбук бар, как обычно. Тоже. Е, бір сандыққа бар ғой, бір бәлен қалдырып кетесіңдер ма осы екеуі? Қасқыр. Снежок. А? Снежок бар екен, қасқырлар. Е, мен Кука мына үш аралға барайықшы. Үш арал. Мен мына бір аралды барып көрдім. Ай, білмеймін, менде зарядка жетпейді ау, қазір менде 8-ақ процент. Зарядка. Прикинь, мына жерде тоже генератор бар. А? Мына жерде тағы да бір генератор, еще железный кирка бар. Мына ше, мына қара. Мынау, мынау Ақтерек аралы ше, Ақтерек аралға бару керек. Таң атқызасыңдар. Екі атқызуым деген Ой, жоқ. таң деп. Е, жаңбырды алсайшы. Да, ну ди. Алмаз. Алмаз. 3 алмаз бар ғой мына жерде. Изумруд. Жоқ, сен қайдасың? Короче, мен креативте жүрмін. А? Нелерге көрсетіп жіберейін деген ғой подписчиктерге. Аралдар. Осы, осы, осы анық па? Осы анық па? Мына жақтарда жоқ па? Мына скайблок осы ма не? Скайблок осы ма не? Зомби баспен жүрген кім? Мен. Ей, әдет басын үстіне. Мен ба? Кука ұрды сен. Короче, мен қудым, достар. Ой. Мен точно қудым, достар. Мен қудым. Кука деген. Ой, ё-моё. Құлап жатыр. Жынды паркур бөлме. Не сияқты жүрмейсің ба паркур бөлме? О, әлі сонда қарағаш өсіпті ғой. Қарағаш өсіпті. А, орманның ағашымен салып жатсың ба сен? Орманның ағашымен салып жатсың ба? Жоқ. Енді Анау. қай ағашпен салып жатсың сен? Сен басын жасай ма? Жасамайды ғой. Ұқсап кеткен Мен барамын деп отырмын ғой. Ай, сендер қай аралға барып жатсыңдар? А, пандасы бар аралға барып жатыр. Ол не тоже панда? Ой, ана біреу сен жаңа алмаз бар дедің ба? Железо бар дедің ба? Біреу Алмаз бар дедім, иә. Ей, ана пандасы бар ше. Нұртас қызғанып кетіп бара ма не? Иә. О, Нұртас кетті. Короче, достар, мен мына аю аралға барғым келіп тұр. Аю сүйкімді маған ұнайды. Иә. Ей, Кука, М? барлық жерге бар ғой. Бір күнде барайық та, содан кейін жерді тәу етейік та. Қызық болады. Білмеймін. Менде зарядка мықты болса барамын. Ертең, достар, видео түсіріп көруге тырысамыз енді. Бір сағаттық, бір сағат түсіріп көреміз а? Бір сағат. Түсіріп көру керек негізі. Енді вообще бір сағаттық видео вообще Е, үй шықпаған. салатын ағашты кім сандыққа қойып қойған? Басқаның жасаймын. Мен емес. Нұртас сен ғой. Мен вообще сандық ашып жүрген жоқпын, видеодан көресің. Достар, осы видеоға лайк басып подписаться етіп кетіңдер енді. Егер осы видеоға бар ғой, 100 лайк жинаса біз барлық жерге барамыз. Иә, 100 лайк жиналса барлық жерге. Ана дракон порталына барамыз. Иә, оған бірақ ендірмен керек, ал ендірмен өту үшін жерді де өту керек. В общем, проблема көп. Жерді де өту үшін ағаш керек. Тас керек немесе. Жерді де өткен соң, достар, қараңғы болады, көп жерде мобтар спаун жасай бастайды. Иә. Сол арқылы біз не істей аламыз? Ендірмен шығуы мүмкін негізінде. Шыға. Бірақ Ол үшін жаңбырды алу керек. Жаңбырды алып тастаңдаршы, шынымен маған жаңбыр вообще ұнайды. Достар, ренжімеңдер енді. Ой. А, не бар ма? Ағаш дейтіндей ше. Ей, маған похуй, мынандай блоктар керек емес. Осы блоктар пайдасы жоқ. Мен өтіп кетейін. Осындай ағаштар маған ұнайды. Кімге ұнайды лайк? Жаңа любой нәрсеге барамыз дедіңдер ғой, ә? Жоқ, 100 видео, 100 лайк 100 жиналса. лайк. Нұртас. Ана жылқы тұрғанға барайын ба? Армандапсың, ақтық қыстың күні көп шөпті. Иә. Короче, мен аюдың аралына Чё за анау? Иә. Ана көп бір блокқа Е, прикинь. Кука, барлық Мына сандығында не бар екен? Қара. Короче, ашамыз достармен бірге қараңдар. Балық. Ей, кирка! Алмазым. Не? А, мұз сындырып қоятын болдым. Ебой, достар. Мұз сындырып ебой. қойшы. Не үшін? Сол мұз сындырып қоятын. Әне. Иә, мұз стеклоны сындырсаң. Е, мұздан сен, Кука, сен көп тас шығатын жазсай. А, мында сандықта жетеді ғой мұз. Бірақ картошка не үшін? Ай, картошка. Картошка жейді ма аналар? Ма жейсің ба? Жемейді. Короче, қалған мұздарды салып қоямын. Кирканы аламын. Болды. Мына блоктар қайта ауысып кеткен білмеймін. Ей, зомби пайда болды. Міне ауысып кетті. Умерели жерді да өтеміз. Да кирка. А, онша емес алып жатқан. Мынау стеклоны сындырса сонда не бере ма? Стеклоның өзін. Иә. Мынау да өлді. Колхозный сен ренжисің. Блокта керек емес. Екі блокпен Е, жүремін. мынау бітетін ағаш па? М? Мен қараш, ағаштың мен басына кетіп бара жатырмын, е. Сен ақтысың. Ана біреу жаңа Нұртас А. барған пар Нұртас барған қағара мен ағаштың үстіне шығып. Давай, давай. Анау джунгли ма, джунгли? Сандығында не бар екен? Білмеймін, Нұртас біледі. А, екі сандық болды, бамбук болды ғой, иә? Бамбук ана. А, бирка болды, бирка. Лука, мен қара. Сен қайдасың? Не. Уху. Короче, видеоны аяқтайық, келіңдер. А? Масай. Ал, достар, осымен біздің бір неме еді, скайблоктың қаншаншы, білмеймін, бір бөлімі аяқталды, короче. Давай. Короче, менің менімен бірге болған Арнат пен Нұртас және давайте.